Қайырлы күн достар. Қордай ауданы Султөр ауылына келдім. Капитальный ремонт школы номер 38 село Султөр Мердігер Жолғай компаниясы жүзеге асыру біту керек 16.09, бірақтан 10 күні бітіру керек етін. Жауапты потом жобалық сметалық құны 189 миллион теңге. Сол 189 миллион теңгені көрейік. Бар ма жоқ қой? Жұмысқа салма жоқ қой. Міне сыртқа әрлеу жұмыстары міне әдемілеп кітаптың мектептің формасында кетіп қойыпты. Әдемі сыртқа әрлеу. Міне әлі де шампур жұмыстар жүргізіледі. Сатып соқытты. Жұмыстар әлі аяқталмаған. Мынау пандусты былай айтқанда. Міне. Ассаламу. Kemudian tamam sering pasang негізі құрылыс келген кезде төбеден төмен қаратты негізі құрылысшылар. Енді жоғарғы неге үшінші қабаттан қол ауыстырған. Қол ауыстырған. Жаңа. Чистовой дайын. Сыртын екі жағын салып серді. Линолеум ғой, мынау линолеум түсірді. Мынау чистовой. Терезелер. Kolay gelsin. Ben yaptım lan. Kısa her şey var. Nasıl?
жөндеу жұмыстары әлі аяқталмаған. Оны күн күту керек. Көрейік ағалар. Енді төсекті әлі жұмыс кемде бір жарым жұмыс бар. Асфальтте кілеміз тұрған беті бос тұр, көп тұстыр. Бәрі жүрген, бірақтан әлі қосылмаған. Әне сыртқы қаптау жұмыстарымен дождик дейді, дождикпен істеп, енді сыртын мына төсесе әлі жұмыс кетеді. 10-шы қазан күні өтсетін объект 98% дайын деген ешқандай 98% жоқ. Рахмет.